Кин мазает. Қарындас, көзіңізге қарамайсыз ба? Коридор соншама жүгіргеніңіз не? Мен мына қағаздардың қайсы кімді екенін ажыратып көр. Ал мынаның бәрі енді не болды? Сіздің кесіріңізден қаншама уақытым зая кетті. Бұндай ақшан басқа жерден таба алмайды ғой. Шынымды айтсам, ол ақымақ. Қияли қыз. Мен ғылыммен айналысым керек дейді. Ғылыммен? Мынадай дене бітімі бола тұра ғылыммен айналыспақшы ма? Жоқ, мен бұндай түсінбеймін бар ғой. Бізге тез арада бірдеңе ойластыру керек. Мен заказчик айтпаймын ғой, оны тек пробный фотосессияға көндіре алдым. Ержан, оның мамандығы бойынша жұмыс қалса не істейміз? Жоқ, олай болуы мүмкін емес. Мүмкін болсаш. Мен бірден ойлап таптым. Сонымен әріптестер. Өсіндіміз дайын болған сияқты. Ертең эксперимент жасаймыз. Оф-оф, жеттік ау әйтеуір. Үш ай өзі зықымыз шығарды. Зықымызды шығарған жоқ. Таза болып шықсын деп жұмыс істедік. Әріптестер, қалжыңды қояйық. Ертең кешікпеулеріңізді сұраймын. Таңертеңнен бастаймыз. Лаура, қажетті реактивтер дайындап қойыңыздар. Жұмыстарың қалай? Маған министрліктен хабарласып, тәжірибе туралы сұрап жатыр. Бәрі ойдағыдай? Тамаша. Алло? Раушан? Не болып қалды? Аха, келді ме? Жібердің ба? Жақсы. Сіздердің жаңа лаборанттарыңыз келе жатар. Ештеңе тыңдамаймын. Сен маған сөз бергенсің. Өз де келеді. Меніңше саған ұнайды. Қыздар, қалайсыңдар? Ержан Сәбетұлы, есікті қақпайсыз ба? Ой, Мариям, қойшы, мен көрмеген не қалып еді? Гүлнәрдің жағдайы қалай екен? Кім біледі? Айжан, сендер екеуің дос едіңдер ғой. Гүлнарда бәрі жақсы, ол жұмысқа тұрайын деп жүр. Жұмысқа? Жарайды, менде басқа мағлұмат. Рұқсат па? А, я, кіріңіз. Мені зертханаға жіберіп еді. Иә, біз сізді күтіп отырмыз. Әріптестер, танысып қойыңыздар.
сіздердің жаңа лаборанттарыңыз Гүлнар... Гүлнар Әлімжан қызы. А, иә. Ал мына кісі сіздің тікелей бастығыңыз Арман Султанұлы Ибрагимов. Сіз бе? Қайда асық бара жатқаныңыз енді түсінікті болды. Сіздер таныссыздар ма? Тамаша! Сіз де асық бара жаттыңыз. Тіпті тұруға да көмектеспедіңіз. Аяғым сынып қалса ше? Сынған жоқ. Сіз коридордағы адамдардың бәрін қағып жүруге дайын шығарсыз деген ойдамын? Жоқ, бәрін емес. Ол адамдарға байланысты. Ой, сәлем, сен ба? Мәссаған. Ойламаған кездесу. Я, мен құрбыма келе жатқам. Собеседованияға барамыз деп келістік. Жұмысқа бірге тұрмақ ойымыз бар. Ақмарал, сен мені ақымақ санап тұрсың ба? Мен саған қайда жұмыс істейтінімді айтқан болатын. Бір сөзбен айтқанда, сен мен артымда жүгіре беруді қойшы өтініш. Сенде өзің намыс бар ма? Мынау біздің лабораториямыз. Гүлнар Әлімжан қызы. Гүлнар дей беріңізші. Сен дей берсеңіз болады. Көңіл күйіңіз кетті ме? Иә. Бірінші жұмыс күні осылай болады деп ойламаппын. Арман саған шөлеге түскеннен бе? Расында оған көңіл бөлудің қажеті жоқ. Мені білмей жатып, танымай жатып, мінезін көрсеткен. Бір түрлі екен. Бізде бір лаборант қыз болған. Өте талантты қыз еді. Арман оған сенім артып, көп дүние үйретті. Ал ол қыз тұрмысқа шығып, жұмыстан шығып кетті. Содан кейін Арман жас қыздарға сенбейді. Түсінікті. Бірақ мен ондай қыз емеспін. Мені ғылым қызықтырады. Кешіріңіз. Я, Ержан. Кездесек дейсің бе? Жақсы, мен кешке жұмыстан соң келем. Енді мұның бәрін жұмыс керек. Ертең таза әдіс керек болады. Келдің ауа өтер, әбден күттірдің қой. Гүлнар, сен үшін біздің кездесуіміз өте маңызды болу керек. Не боп қалды? Егер де сіз жұмыс туралы айтып бақ болсаңыз, онда... Жоқ, отыр. Отыр дейм. Гүлнар, саған да, қыздарға да. Кеймдерінді кез келген жерде тастамаңдырып айту үшеді ма? Не айтқымыз келіп отыр? Көрме болған күні сен таққан зергерлік бұйымдардың жоғалғанын айтам. Иә. Мен оны әдеттегідей столдың үстіне қалдырып кеткем. Сен маған тапсыруың керек еді. Енді не болды? Мен онда бірінші жалақымнан құтылайын. Ай-ай-ай, Гүлнар, қандай аңғалсын. Менің білімше лаборанттарын ақшасы аса көп емес. Олай болса, екі жалақымды да берем. Сіз кішкене күте тұратын шығарсыз? Жоқ, күте алмайым. Бұл қолдан жасалған эксклюзивті авторлық бейім. Өте қымбат тұрады. $1000. $1000?
мұндай ақша жоқ менде. Мен тапқан ақшамды әжемнің еміне құртып қойғам. Гүлнар, мен бәрін түсінем. Бірақ сен мен де түсін. Бұл авторлық коллекциядан алынған зат. Мен оны қайтаруым керек. Енді не істеймін? Егер де сен жарнамалық фотосессия қатысаң, сонда қарызыңнан құтыласың. Оның үстіне көп ақша табасың. Жоқ. Мен бір амалын табам. Қорықпаңыз, мен қарызыңыздан құтыламын. Мәнді, мен инженермін ғой. Олай болса сізге Мазератиді жөндеу үшін академик болу керек шығар. Қалжында алмыз, де жұмысыңды, ойбай. О, менің сүйікті қарындасым, ойбай. Сәлеметсіз бе, аға. Көргеніме қуаныштымын. Сүмкір. Гүлнар, әжеңі мінесің бе? Я, бәрі жақсы. Дұрыс бол. Жұмысың не болды? Жұмысым да жақсы. Бүгін бірінші күн жұмыс істедім. Ой, парым, ой, қандай бір бетке едің. Сол, ғылымды қайтайын деп едің. Аға, мен бір өтінішпен келіп едім сізге. Сізден кішкене ақша сұрайын деп едім. Иә, әрине. Қанша керек? $1000. Қанша дейсің? Мұншама ақша саған не үшін керек болып қалды? Бір зергерлік бұйым. Өй, түкке тұрмайтын майда шүйде екен өзімді сезбедім. Сен үшін ондай ақша оңай келіп жатқасын. Түк емес шығар. Алмаған аспаннан жауып жатқан жоқ. Мен еңбектеніп, мынау екі қолмен жұмыс деп тауып жатырмын. Кешір, ондайға ақша жоқ. Кіріңіз. Самира, маңызды шаруа ма? Мен кетуім керек еді. Ержан, Сәбитұлы. Қоя салшы, мұнда ешкім жоқ болды. Ержан, алдында неге Гүлнарға жала жаптың? Мен сол күні гримеркада бұйымды сен алғаныңды көрдім. Самира, сенің араласпағаның жөн. Сенің кабинетінен шығып, Гүлнардың жылап тұрғанын көрдім. Сосын барып, мен жайды сұрастырдым. Сен оған іштен айтпаған шарсын? Жоқ. Ақылыңнан енді ғой. Саған бір өтінішім бар. Ешің кәйпір. Келістік ә? Сен тек сұлғана емес, ақылды екеніңе көзім жетті. Самира, егер саған таңдау жасау керек бұлса, Гүлнар екеуміздің арамыздан кімді таңдар едің? Ержан, менде ондай таңдау жоқ екен өзінде білесің ғой. Қызым, нағымында ме отырсың? Әжеңді қуантпайсың ба? Алғашқы жұмысқының қалай өтті? Бәрі жақсы, әжем. Қуана қарсы алды. Қуанбағанда. Сенде ақылды, парасатты, көрікті, білімді қыз барса.
Әже? Бізде ақша қалды ма? Ақша қалған жоқ. Ана жол мен ауырғанда бәрі емге кетті ғой. Жаным, жарығым сол, бәрі өзіңнің арқаңда ғой. Алла, не үшін сұрадың? Жай, жай әже. Өлкі, алғашқы жұмыс күнінде бақыттан басын айналып тұрған, көріп тұрған жоқтың. Не болды, проблемалар ма? Жоқ, жұмыс айтқанда проблема жоқ. Әлде жеке басында ма? Бірақ сенде жүркім жоқ қой. Құмырал, сенде ақша бар ма? Маған керек болды. Қанша керек? $1000. $1000? Қайдағы? Жай сұрай саған. Ауыл саған не үшін қажет болды? Ержан, мен таққан зергерлік білімдарды жоғалып кетті дейді. Мен соның ақшасын төлеу керек. Вот гад, а? Оның түкке тұрмайтыны мен баяғыдақ білген. Аңыз білесің. Жанна да бар екен, а? Масса айыда да. Гүлка, аспаннан түскендей болмаш. Біздің группаластарымыз мажорлар емес қой. Олар жан жақтан жиналғандар. Қайдан болсын? Олай болса маған кредит алу керек. Не тупи, Гүлка. Ержанның айтқанын істей сал, все. Ол саған жүк тасы деп отқан жоқ па? Арман, тасташ телефонды. Жұмыста қарап шаршамадың ба? Жұмыста мен жұмыс істеймін. Тем более. Сен проблема неден екен білесің ба? Сен расслабон істей алмайсың. Мүмкін. Одан да. Сен сол жақта қыза қараш. Қандай әп-әдемі. Сүйкімдің мечта поэта ғой. Алып бара жатқан сен сол. Ондай болсын. Мына жақта қыза қараш. Сүйкімді, иә? Кәдімгідей қыздар. Слушай, Арман. Осыған ұнайтын қыздар бар ма? Түсіндім. Сен ана көрмедегі модель қызын атып қалдың, е? Қайдағын айтпаш. Бірдеңін құрастырып отырады екен. Яғни сенің темірде жүрегінді балқытқан қыз бар екен. Хоч номерін Бисахметтегі тауып берем сан. Жоқ, ол істеуші болма. Маған қажет жоқ. Арман, ойлан. Арман! Гүлка, клубқа барып, бабысы Росланын қыдырайықшы. Ақмарал ренжімеш, бірақ мен бара алмаймын. Үйде әжем күтіп отыр. Қандай бақытсың. Сенің үйің бар, онда күтіп отырған адам бар. Ал мені ешкімде күтпейді. Жақында жатақанадан да шығарып жібереді. Сондықтан тұратын үйдеуім керек. Ақмарал, алдымен жұмыс іздеу керек. Ал егерде жатақанадан шығарып жіберетін болса, онда уақытша менің емде тұрсаң болады. Жоқ, сен мен түсінбедім. Мен үй күйі бар жігітке тұрмысқа шығам. Қазір сонымен айналысудамын. Сонда сен не үшін оқыдың? Енді универден өзіме жігіт табу үшін. Бірақ олардың бәрі кезек етіп ботаниктар екен ғой. Ай, Ақмарал. Арман Сұлтанұлы, қайырлы таң. Бізде экспериментке барлығы дайын. Тек құжаттарды тексеріп, қол қойып берсеңіз болғаны. Жақсы, Алишер. Мен сол жерге барып, бәрін тексеріп, қол қойып берем. Басқаларын күте тұрайық. Жақсы.
балым Гүлнартай. Ау? Ойбай, үстіңе не киіп алғансың? А, бұл ма? Бұл жай. Қартайғанда қандай болатынды көрім келген. Шығармайтын жоға? Төк жараспайды. Шеш. Қазір, е? Шешем. Міне? Қайда? Міне, енді жөнге келдің. Жүр тамағың суық қалады. Аха, қазір. Сонымен, әріптестер, бастаймыз ба? Лаборант ұйықтамаймыз. Үлгілерді алып, препаратты бекітіңіз. Барлықтарыңызда мұқият болыңыздар. Өте маңызды тәжірибе екенін жақсы білесіздер. Ешқандай пайда жоқ екен. Сіз не істедіңіз? Сіз не бүлдірдіңіз? Өсіріндіні құртып, ұжымның үш айлық еңбегін зая кетірдіңіз. Тағы бұндай бассызды орын алатын болса, жұмыстан шығасыз. Көзіңіз жоғалтыңыз. Тұрсыз ба? Сүмекті. Жас маманды тәрбиелеу басталған екен. Бұған арманның тікелей қатысы бар екен көріп тұрым. Арман, не болды? Гүлнар мына жерден көз жасын сүртіп, атып шықты ғой. Әріптестер, сіздер боссыздар. Тәжірибе кейінге қалады. Арман, оның өзі не енді? Жарты жыл ішінде үшін жыла барады. Жақсы қыз ғой. Ақылды екені көрініп тұр. Тұрысып жатыр. Ол ғылыми тәжірибені құртты. Құртты демей ақ қойыңыз жеті. Ол мүлден басқа реагент тамызып, үлгіні бүлдірді. Арман, мен сізді білемін ғой. Мен кеше толған жоқпын. Я, мен өсіріндің жарты бөлігін алып қалдым. Бірақ болашақта ол қыз үшін бұл сабақ болу керек. Аса жауапты сәтте, не болса соны ойламау керек. Түф, Арман. Ол қызға тым қатал болмаңыз, өтінем. Қане, бет аузымды сүрте жылағаныңызды оғар. Арманды көз жасы мен иландыр алмайтыныңды түсінің керек. Менің ондай ойымда болған жоқ. Мен қатты ұялып тұрым. Бәрін өзім құрттым. Бірақ мен бәрін үйреткенде жасадым ғой. Гүлнар, мен Арманды жақсы білем. Көрде тұр, ертең ол ғылыми тәжірибені жасаймыз. Арман әркез қосарлаушы данасын алып қалып отырады.
Уайымдама. Бірақ онда неге ол бұлай істеді? Арман ол тек ғылым үшін өмір сүріп жүрген адам. Сол себепті ол біреуді ренжіткен байқамайды да. Сен де оған көңіл бөлмеуге тырыс. Жарай ма? Ержан Сабитұлы. Сен мен амандасу үшін келдің бе, әлде басқа мәселе бойынша? Мен келсем. Бірақ менің бір шартым бар.